Түркістан қаласында екі баласын тұншықтырып өлтірген анаға қатысты сот үкімі шықты. Облыстық кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған аудан аралық соты 30 жастағы келіншекті ауыр қылмыс жасаған үшін кінәлі деп тауып 15 жылға бас бостандығынан айырды. Ол жазасын орташа режимдегі түрмеде өтейтін болды. Айта кетейік, айыпталушы әйел Қызылорда облысы Шиелі аудандағы мектептердің бірінде бастауыш сыныбының мұғалімі болып істеген. Ол ауыр қылмысты күйеуіне ренжіген үшін жасағанын айтқан. Күйеуімен ұрсып қалғаннан кейін Түркістан қаласына барып жалдамалы пәтерде 3 және 4 жастағы ұлы мен қызын тұншықтырып өлтірген.